Қазақ хандығының 550 жылдығын орай оңыз Қазақстан тарихи, мәдени, мұралармен мұрағаттар бойынша 79 шара өткізу көзделген. Бүгін орталық коммуникациялар орталығына келген облыстық мәдениет басқармасы басшысының орынбасары атқарылған жұмыстар жайын баяндады. Биыл 3000 дана мен ұлы бабалардың өсиет сөздері жазылған «Ұлы дала өсиет» атты кітап шығарылды, деді Асылхан Темірханұлы. Сондай-ақ ұлттық спорт түрлері бойынша Қазақ хандығының 550 жылдығына арналып қала аудан бойынша 84 спорттық шара өткізу көзделген. Облыстық мұрағат сақтау қоры Ресей, Өзбекстан елдерінде сақталған Қазақ тарихына қатысты тың деректермен толыға түсіпті. Жәнібек пен Керей хандарға арналған Қазақ елі анимациялық фильмі түсіріліп жатыр. Туындының тұсаукесері тәуелсіздік күні өтеді. Осылай деп атқарылған жұмыстар жайын бір шолып өткен Асылхан Темірхан Тараз қаласында өтетін Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойына дайындық барысында тоқталды. Қазақ айының 7 мен 9 аралығында өтетін салтанатты шараға оңтүстік Қазақстаннан 200-ге жуық мәдениет және өнер саласының мамандары барады. Қазыналы оңтүстіктен Жамбыл облысына үлкен тарту жасалады. Енді біздің негізгі тартуымыз жәндейді оңтүстік қақпаны облыс жасап берді, жақсылап 39 миллион, енді жаңылыспасам, сол сумаға жасап берді. Енді негізінен біз арнайы сессия жасап баратырмыз, енді барғаннан кейін тапсырамыз. Оның үстіне мына ұлы дала өсиеттен үлкен кітап шығардық, жақсы білесіздер, соның 50 данасын алып баратырмыз Тараз қаласының кітапханаларының несіне тарту етуге. Одан басқа да жәндегі де тарихи жәндегі суреттер, сондайлар алып барады, солар тарту етілетін болады Таразға.